Al Алматыда жағдай әлі де болса тұрақталмай тұр. Тек соңғы тәулікте жаппай тәртіпсіздікке қатысқан 1678 адам ұсталған. Олардың 36 бірлік атыс қаруы мен 1476 оқ дәрі тәркіленді. Бұл ақпаратты қалалық комендатура таратты. Сондай-ақ бүгін 8 өңірде 53 мемлекеттік мекеме бүлінгені анықталды. Сондай-ақ 150-ден астам шағын және орта бизнес субъектісі қираған. Оның басым көпшілігі Алматыда. Дегенмен қала біртіндеп қалыпты өмірге қайта оралып жатқан сияқты, оны бізбен тікелей байланыста тұрған әріптесім Арнат Дүйсеннен сұрайын. Арнат, қайырлы күн. Қалада жағдай қалай? Жолаушылар автобустар жүре бастады ма? Қайырлы күн Айжан. Иә, бүгіннен бастап барлық бағыттағы автобустар жолға шықты. Нақтырақ айтатын болсам, қала ішілік қоғамдық көлік таңғы сағат 8-ден кешкі 8-ге дейін ғана жүрсе, қала маңына баратын автобустар таңғы сағат 9-дан кешкі 6-ға дейін ғана қатынайды. Айта кету керек, қоғамдық көлік 30-40 минут интервалымен ғана жүреді. Метро әлі іске қосылған жоқ. Өзің айтпақшы, бүгіннен бастап қала қалыпты жағдайға орала бастаған секілді, бірінші кезекте қираған бағдаршамдар жөнделіп, қоқыстар шығарылды. Жаппай тәртіпсіздікке қатысқандар біртіндеп ұсталып жатыр. Соның ішінде әскери көлікті ұрлап, қала ішінде тізгіндеген азамат та бар. Толпа народа шло по улице Төле би в сторону восточную Алматы. Там по дороге, по улице Гагарина остановился КамАЗ и крикнул какой-то дед, кто может довести КамАЗ до поста. КамАЗ с синими номерами был. Я понял, что он захвачен сотрудниками, это КамАЗ сотрудников полиции. Я откликнулся, сказал, что я умею водить КамАЗ, могу доехать. Все, я сел, пересел КамАЗ и ехал, снимал видео. Бұдан өзге Алматыда 1600-ден астам адам ұсталып, 36 бірлік атыс қаруымен 1400-ден астам оқ дәрі тәркіленді. 102 нөміріне 881 хабарлама келген, ал қала бойынша 5 блок бекеттен жаппай тәртіпсіздікке қатысқан 38 адам ұсталды. Индустрия және инфрақұрылымдық даму министрі Қайырбек Өскенбаев еліміздің 8 өңірінде 53 мемлекеттік мекеме мен 151 шағын және орта бизнес бүлінгенін айтты. Әкімдіктер бүлгенді сындарды нақты санын күн сайын жаңартып отырады. Мемлекеттік комиссия барлық адамдар үшін бірыңғай қадамдық іс-қимыл алгоритмін әзірледі және объектілерді қалпына келтіру бойынша нақты мерзімдер белгіледі. Барлық өңірлерде келтірілген залалды тексеру және бағалау жөніндегі тиісті комиссиялар құрылды. Айта кету керек, қазіргі уақытта мегаполисте 76 кәсіпорын жұмыс істеп тұр, тағы 44-ті жақын арада жұмысын бастайды. Ал Алматы халықаралық әуежайының қашан ашылатыны әзірге белгісіз. Еліміз бойынша бүгінге жоспарланған әуе рейстерінің 22-сі тоқтатылды. Сөз соңында бірнеше күннен бері қалың тұман басып күңіреніп тұрған Алматыда бүгін күннің көзі көрінді. Қала тұрғындары бұны жақсылыққа балады. Мендегі бар ақпарат осы. Айжан, эфир тізгіні өзіңізде. Я, Арнат, енді тек қана жақсылық болсын дейміз. Күн шуақты және аспанымыз ашық болсын. Рахмет ақпараттарыңа. Ал